Құрметті оқырмандар, біз жол жағдайларына байланысты ережені қарайық. Осы жағдайда, мысалы, қай көліктер бірінші жүреді? Әрине, ең бірінші басты жолдарға қараймыз. Басымдылық белгілері орнатылған бұл қиылыста. Басты жол бізде трактор тұрған жол және жасыл автокөлігіміз тұрған жол. Енді қай көлік бірінші жүреді? Әрине, бірінші болып трактор жүреді, себебі жасыл автокөлік солға бұрылған кезде оған оң жақтан кедергі болып табылатын трактор болады. Сол себепті трактор жүреді. Одан кейін барып жасыл автокөлік жүреді. Сосын мына енді екі жағдайда да дәл сондай ситуация. Қызғылт түсті автокөлікке жүк көлігіміз оң жақтан кедергі болады. Ол былай солға бұрылған кезде. Келесі жағдайды қарастырайық. Келесі жағдайда ешқандай жол белгісі орнатылмаған. Оң жақтан кедергі деген қағиданы қолданып жүреміз. Бірақ трамвай тең дәрежеде әркез басымдылыққа ие болады. Сол себепті трамвай бірінші жүреді. Одан кейін қызғылт түсті автокөлікке жүк көлігі оң жақтан кедергі болып табылғандықтан бірінші жүк көлігі жүру керек. Түсініп алыңыздар. Мына жағдайда бұл жерде де басымдылық белгілері орнатылған. Жүк көлігі қызыл түсті жүк көлік және көк түсті жүк көліктер басты жолда тұрғанын көріп тұрмыз. Басты жолдың траекториясын көріп тұрмыз. Енді бұл жерде екеуі де тең дәрежеде тұрғандықтан біз қазір екі жүк көлікке ғана қараймыз. Себебі ең бірінші басты жолдағы көліктер жүреді. Бұл екеуінен қайсы бірінші жүретінін анықтауымыз керек. Әрине, оң жақтан кедергі бұл жерде де. Оң жақтан кедергі болып табылатын жүк көлік жүреді. Одан кейін қызыл түсті. Енді екінші дәрежелі жолда тұрған көліктер қалды. Бұл көліктерден де оң жақтан кедергіге жол беруіміз керек. Мына жерде де дәл сондай. Бұл қиылыста басты жолда тұрған велосипед пен жүк көлік. Жүк көлігі тіке қозғалуда. Велосипед жүргізушісі солға бұрылмақшы. Әрине, бірінші жүк көлігі жүреді. Келесі жағдайды қарастырайық. Келесі жағдайда жүк көлігі жүріп келе жатқан жолақ аяқталуда. Сол себепті ол сол жақ жолаққа түсуге мәжбүр. Мотоцикл сол жолақпен жүріп келе жатып, жүк көлігіне жол бере ме? Әрине, жүк көлігі сол жақ жолаққа өтерде, сол жолақпен жүріп келе жатқан көліктердің барлығына жол беру керек. Яғни, мотоциклге жол береді, сосын барып сол жолаққа шығады. Бұл қиылыста басты жолдардың қайсы екенін анықтаңыздар. Бұл қиылыста міне басты жолдың схемасы тұр. Қай жолдар екен? Көп адамдар осы схемадан шатасады. Басты жолдан басты жолға бұрылайын деп атыр. Басты жолдан екінші дәрежелі жолға бұрылайын деп жатыр. Сондайға қарайды. Ондайға қарамаңыздар. Қазір көлік осы қиылыста басты жолда тұрма, демек ол басымдылыққа ие болады. Осы жағдайда мотоцикл мен көк автокөлік басты жолда тұр. Көк автокөлік солға бұрылмақшы, мотоциклымыз да солға бұрылмақшы.
kim, kimge oñ jaqtan kedergi bolup tabılat. Ärine, kök tüstü avtokölikke motosikl oñ jaqtan kedergi. Sol sebepti motosikl jürgüzüşüsü birinci bolup jürüstü bastaydı. Jasıl avtokölik turgan jerde toxtausız jürüge tıyım salınat degen belgi tur. Yani ol ikinci dereceli jolda tur. Келесі жағдайды қарастырайық. Бұл жерде басымдылық белгілері орнатылған және бағдаршам жұмыс жасап тұр. Әрине, бағдаршам жұмыс жасап тұрған кезде біз бағдаршамға бағынамыз. Басымдылық белгілеріне қарамаймыз. Осыдан шатасып қалмаңыздар. Светофор жасаса, светофорға бағынасыз. Қараңыз, екі көлікке де жасыл жанып тұр. Көк түсті автокөлігіміз тіке қозғалысын жалғастырғысы келіп тұр. Жүк көлігіміз солға бұрлайын деп тұр. Әрине, бұл жерде де оң жақтан кедерге қағидасы. Жүк көлігі солға бұрылар кезде оған оң жақтан кедерге болып шығатын көк көлігіміз бірінші жүруге тиіс. Келесі жағдай. Бұл өте оңай жағдай, өте оңай ситуация. Бұл жерде мотоцикл жүргізушісі артқы жүріспен парковка дейміз ғой, тұраққа қою орнынан шығуда. Ол өте қырағы болып, жан-жағына қарап, жолдағы көліктердің барлығына жол беріп барып, жолға шығу керек. Бірінші көк көлігіміз жүреді. Реттеушінің сигналы. Бұл жерде жүк көлігіне реттеуші алдымен қарап, оң қолын алға созып тұр. Яғни жүк көлігіне оңға бұрылуға рұқсат. Бірақ жүк көлігіміз тіке жүреді. Ол ешқандай поворотнен қоспаған, сондықтан ол осы жерде реттеушінің рұқсат беру белгісін күтеді. Автобус солға бұрылмақшы. Реттеуші оған сол қырынмен оң қолын алға созып қарап тұр. Яғни оған автобус жүргізушісіне барлық бағытта жүруге рұқсат. Келесі жағдайды қараңыз. Трактор тұрған жол құмды жол. Яғни ол қиылысқа жатпайды. Ол екінші дәрежелі болып саналады автоматты түрде. Мотоцикл мен көк түсті автокөлік басты жолда тұр. Бірінші болып мотоцикл жүргізушісі жүріп өтеді. Одан кейін көк түсті автокөлік